Атырау облысына қарасты теңіз кен орнындағы зауыт құрылысының аяқталуына байланысты мыңдаған адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Мамандар 2024 жылға дейін 40 мыңға жоқ жұмысшы қысқарады деп болжап отырым. Оның 45%-ы атыраулықтар. Әсіресе теңіз кешен орналасқан Жылыой ауданда жұмыссыздар қатары күн санап артып келеді. Биылғы 8 айда ауданда 589 адам жұмыссыздар қатарын толықтырыпты. Қысқарту әлі де жалғасып жатыр. Бүгінде жергілікті билік осы топтағы азаматтармен жұмысты бастады. Атап айтқанда, еліміз бойынша қолға алынған ұлттық жобалар шеңберінде бағдарламалар ашылып, жергілікті тұрғындарды күнкөрістен айырмау шарасы жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда аудан бойынша 3174 жұмыссыз тіркеліп тұр. Соның 703 тұрақты жұмысқа орналастырдық, ал 529-ын біздер уақытша жұмысқа орналастырдық. Бұл бағдарлама шеңберінде әлеуметтік жұмыс орындары, қоғамдық жұмыстар, тағы да жаңағы ұрпақтар келісімшарты, күміс жас деген бағдарламаларымыз бар.